6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Айтана, Айтана, тұташы, сен шығап сасын болама, Айтана. А? Кім ол Айтана деген? Сен Айтанасың ғой, солай ма? Әй, ерасыл, тұр балам, тұр, тұра ғой. Айтана, тұташы мені, онсыз да тұрмын ғой. Тұрсаң шенді балам, болды енді, тұршы, тұршы. Бала деген осы уақытқа дейін, ұйықтайым екен. Ой, әже, ең қызық жеріне келгенде. Әй, тұра ғой енді, ол кім Айдана деген? Сенің түсіңе кіргеніне қарағанда сұлу қыз болды ғой шамасы? Жоға болғанда әдемісі әдемі ғой, бірақ... Болды, болды, қызарақтамай ақ қой, тұр енді болды. Е, кім ол? Айдана деген. Сыныптасым ғой, өзім әңгіме бастау ғой, алам. Жаңа өзі келмеді. Қашан? Түсімде. Ой, шынында да қыз жеріне келгенде оятып жүрген екен ғой, ә? Кешірші, жарығым, кешірші. Сен бір ғой, онда тұрдағы. Ана жерде ара тұр, ана ағаштың түбінде. Сонаны Шәкеш түгін апарып берші. Кешеден бері сұрап жүр екен, атаң тапсырып кетті. Ә? Сөйтті, кейін ғой. Ерасыл қашан шығады екен? Кел одан да ойнайық. Бір, екі, үш. О! А! Өтірік басын түсей салмаш. Тастай ғой өзі. Керісінше менің саусақтарым ауырып кетті. Болды, болды. Ары қарай ойнайық та. Кел. Бір, екі, үш. Болды, болды, ойнамайым. О, Ерасыл да келді. Не? Аманда суды үйретпеген бе? Ерасыл, сен ойланып тұрған соң кедергі жасамайын деп. Ерасыл емес, Ерасыл аға деді, түсіндің бе? Әй, болды. Ерасыл, саған не болған? Көңіл күйің жоқ қой. Сол аяғыңмен тұрғансың ба? Жоға, бәрі дұрыс. Әжем оятып жіберді. Оятып сенде дұрыс қой, тапатал түскен ұйықтап. Соған адам ренжей ма? Қызықсың сен? Ой, сендер бәрі түсінбейсіңдер. Онда түсіндір. Соны айтам. Не ғой, айтқанда. Ой, сендер бәрі түсінбейсіңдер. Ерасыл, айтсаң айт. Болмаса біз кетейік. Кеттік бе? Жарайды, айтам, айтам. Түс көріп жатқанмын, тағы түсінде сөйлеппін. Өзім ұнататын қызын есімін атаппын. Соны әжем естіп қойды. Мазақтайтын бәрінгі білгенмін. Сол үшін айттым демеді. Болды, болды, күлмейміз. Не қылған қыз ол? Айтып берші бізге де. Неміз бар еді, қорқынышты әңгіме айтып. Бәрі сен кесірім, сен ғой қызық болады деген. Ой, қайдан білейін? Шынымен де бұлай боларын кім ойлаған? Кім ойлаған, кім ойлаған? Ойсыз болған қиын ба? Не? Не дедің не? Не дедің не? Қойындаршы, бүгін соңында жақсылыққа апармайды. Сол кезде қорқыныштың көкесін көресіңдер. Ерасыл, сенің де айтпайтын жоқ екен, е? Рас қой енді, балалар, келесі келісіп алайық. Енді қорқынышты әңгімелер айтпаймыз. Келістік пе? Келістік. Келісік, келістік онда. Әй, балалар, бұнда не істеп отырсыңдар? Бала деген анау көшеге шығып ойнаушы еді, әне жаққа. Есіктен алдан шықпайсыңдар. Менің көзілдірігімді көрдіңдер ме? Жоғата көрген жоқсың. Қайда қойдым екен оны, ә?
жігіттер, соқыр тегі ойнайық. Димаштың көзін байлайық. Ол бізді іздеп тапсын. Жарайды. Ойынса ойнайық. Қазір мен орамалды алып келейін. Міне. Әне. Кел, Димаштың көзін байлайық. Ал енді бізді іздеп тап. Иә. Қайдасыңдар? Мен сендерді бәрі тауып алам. Құттықтамаңдаршы. Құттығым келіп жатыр. Біз ғана білеміз сен құттығың қай жерде екен. Димаш, тезірек іздеп тапшы. Ішіміз түсіп кетті. Қызығың келсін. Көзің байлаулы болса, бір адым аттаудың өзі қорқынышты екен. Мен қорқпайтын едім. Ай, ай. Не болды? Не болды? Ойбай, қайырып алдым аяғым. Қане, тұрып көрші, аяғын басалсаң бәрі дұрыс деген сөз. Аурама? Сәл-сәл. Әй, тыныштық ба? Неге шулап кеттіңдер? Әже, Жандос аяғын қайырып алды. Ойнап жатқанбыз. Әй, Жандосай, сені қос әлдене көрінасында жүресің. Сол ғой, неге көзі байлаулы болған Димаш аяғын қайырып алмайды? Соны айтам. Болды, жаманырын бастамаңдар. Сен үйге барып демалшы, Жандос. Жандос, шығарып салдыңдаршы ба? Иә, жүр. Айбай. Демал үйге барып. Ата, тағы біреуін айтып беріңізші. Бүгінге осы болады енді. Көп сөйлеп қойдым өзі. Ой, Жұматай, айтсаңшы енді. Сендер қиылып сұрап тұрғанда қалай жоқ дейін на. Қожанасырдың әкесі баласына ақша беріп, базардан қойдың піскен басын сатып әкелуге жұмсапты ғой. Содан қожекең басы сатып алып, үйге қайтып келе жатып, шыдай алмай, етінің бәрін жеп қойған ғой. Содан не болды? Әке сосқан шығар, иә? Содан қожекең бастың етінің бәрін жеп, құр сүйегін қалдырған ғой. Оны көрген әкесі, әй балам, мына қойдың құлағы қайда деп сұраған ғой. Бізді қожекең, әке, бұл қой өзі керең болған екен деп. Жарайды керең болған екен, енді көзі қайда деп сұрайды ғой. Иә. Есі бұл қой соқырды болған екен деп. Енді оның тезі болған шығар енді деп сұраса, жоқ, ата бұл құрт аурумен ауырған қой деймін, терісі де болмаған екен деп. Әй, балам-ау, сонда мынау құр сүйекті несіне сатып алдың деп сұрайды ғой. Десе, қожекең еш саспастан тістері әдемі екен деп айтады. Ата, сіз осы әңгімелердің бәрін қайдан білесіз? Маған бұндай әңгімелерді атам марқұм айтушы еді. О кісі күлдіргі әңгімелерді көп білетін. Иә, менің де атам ылғи осындай қызықты әңгімелерді айтып отырушы еді. Әй, бірақ соның біреуі есімде қалмапты, иә? Қызығы? Ал мен атамның әңгімелерін ешқашан ұмытпаймын. Ой, құлымым, сол. Егер де ұмытып бара жатсам, телефонымның ескертпесіне жазып қоямын. Оның дұрыс енді. Әй, қой, әңгіме бұзау емізер, бұзау таяқ жегізер деп, мен ана қорадағы құнанды сыртқа шығарайын. Жарайды. Ойбай. Сәлем, достар, қалдарың қалай? Бүгінгі күн әлі бүтіп үлгермесе де, талай қызықты бастан өткізіп үлгердік. Білесіңдер ме, менің атам Қожа Насыр, Алдар Көсе туралы қызық-қызық әңгімелерді айтып берді маған. Ал сендердің де аталарың әңгімелер біле ме? Пікір жазып, лүпіл басып отырыңыздар. Сау болыңдар. Сендерге қазір рахат қой. Хат жаз керек болса, жауап жаз аласыңдар. Пікір қалдыра аласыңдар. Неге олай дейсіз, әже? Біздің кезімізде ғой. Бір хат жазсаң, жауабын 7-8 ай күтесің. Тіпті бір жыл күтесің. Қойыңызшы, әже. Рас па?
Рас айтам. Мәс оған. Мен саған бір қызыған көп айтып берейін бе? Айтып беріңіз. Тыңда онда. Ата екеміз жаңа үйленгенбіз. Атаң әскерге кететін болды. Ол кезде 2 жылдық. Содан мен атаңа хат жазам, бірақ жауап жоқ. Оның жеткен жетпеген не білмеймін. Содан? Содан атаңа ренжіп жүрдім. Баған неге жауап жазып еттеп. Енді әже, атам әскерде уақыт олмаған шығар. Ерте тұру керек, жүгіру керек дегенде. Содан сен мына қызықты тыңда. Атаңның әскерден оралатын кезі болып қалды. Таңертең бір күні тұрсам, пошташы келіп, бір бума хат әкеп тұр. Енді жүрегім зырқыта қалды. Содан ана хаттарды жүрексініп отырып, ақыр оқыдым, жылап отырып. Сөйтсем атаңның маған 2 жыл бойы жазған хаттар екен. Мәссаған. Мәссағаның көкесі енді болады. Сөйтіп хаттарды жылап оқып отырсам, кеш батып кетті. Сөйтсем атаң келіп, мені сыртынан бақылап тұрыпты ғой. Әже, сонда сіздің хаттарыңыз жетпей қалған ба? Жеткен жеткен ғой, бірақ екеумізге бір мезгілде жетіп тұр ғой. Оны қарасам, қолында оның да бір бума хаты бар. Әже, сонда сіз атамды 2 жыл күтіп жүрдіңіз бе? Атамның артынан бармадыңыз ба? Барғым келмеді ғой дейсің бе? Барғым келді ғой, ол кезде атаң Беларусияда қызмет етіп жүрген. Бірақ бұрын барып көрмеген, білмейтін жер болғасын жүрексіндім. Жарайды, мен қазір келем. Кәрілік келді дегенше, дәрменсіздік келді десейш. Ата? Ой, қартайғанда бала боқ боласын деп отырып шыт ана шешем марқым. Күлетін біз. Әсесек жетіскенін айтпай деген ғой. Әй, Ерасылтай, мұна аяғым жанымды шығарып бұры жатыр. Кішкені оқолап берші. Сен енді бізге қарағанда сәл жастаусың ғой. Ата, кәрілік келмесе де шаршауға болады екен. Мен де мынау сандарым ауырып барады. Қазіргінің балдары, бірден айтсаң өзіңе бірден айтады ғой. Оқыла. О-о-о, сәл төменірік, төменірік. О, міне. Ой, рахатай. Ата, сіздің осы аяғыңыз неден ауырады? Кезінде анамыз марқұм аяғыңды жылы ұста, жылы киініп жүр деген тыңдамадық қой. Нәтижесі мені көріп отырсың. Болды, рахмет. Өркенің үшін. Не іздедің? Шұлығымды. Мен де киіп алайын. Міне анау жатыр. Дұрыс балам, киіп ал. Онда мендей болғанда аяғын қақсамайтын болады. Әй, қолыным сол. О, не болды? Мәссаған, Ақтөс, сүретке күштісесің ғой? Өз сүреттерін көресің бір? Міне. На жерде күл-күлі болып қалыпсың. Не болды сонша жүгіріп, арттарыңның бұл қалып келе жатқан сияқты? Тура, әжен сияқты сөйлейтін болыпсың ғой? Енді әжемін баласымын ғой? Жандос, не болды? Аяғың ауырып кетті ме? Жоға, аяғым сол кездегі жазылып кеткен. Итім жоғалып кетті. Әлгі сенің суға батып бара жатқан жеріне құтқарып алған итің бе? Ақыл дейтеді ғой. Оралатын шығар енді? Мен солай ойлаймын негізі. Ал егер оралмаса ше? Иә, ол ит қой. Түрлі жағдай болуы мүмкін. Сондықтан бәріміз бірігіп, сол итті іздеуіміз керек.
кеттік ендеше, не істеп тұрмыз? Кеттік. Жүріңдер. Шалау. Ештең мұнау ерасыл қалаға кетсе, сағына мұнау. Әлде анау үлкен баланың сөзін тыңдап, қалаға көшсек бүгін. Сен өзің емес пе? Не болса да қалаға көшпеймін. Менің қаңғысым көтеріліп көтеді деген. Қайдан білейін енді, ерасыл. Ауылда оқытын шығарды ойламын. Ой, Шара, сен де қызықсың ай. Ассалаумалейкум, ата. Сәлем ата. Сәлем, балам. Не болды ерасын? Тыныштық па? Әй, сендер біреудің терезесін сындырып, қашып кеп отқан жоқсыңдар ма? Онда не болды? Айтсаңшы. Әй, ұрыспаймыз, айтыңдар. Жоға, ұрсатында жағдай емес. Жандостың еті жоғалып кетті. Сосын? Сосын бүкіл ауылды шарлап іздеп таппадық. Сол үшін көңіл күйлерің түсіп келген екен ғой. Жандос, ештің етпейді, ол ит қайтып оралады өз. Өзі ақылды етеді ғой өз. Кім біледі енді? Ауылдың сыртына шығып кеткен шығар. Жа. Ондай-ондай болады енді. Бізде мұна ақты үстен бұрын бір ит болған. Жолбарыс деген. Өзі жолбарыс сияқты еді. Сол бір күні аяғасынан жоғалып кетті. Бәріміз жабылып іздеп, таппай, әбден күлеріміз үзген кезде бір аптадан кейін қайтып келіп тұр. Шын ба? Иә, шын. Онда менің дейтім өзі қайтып келетін шығар, ә? Әрине. Иә, рас, қайтып келеді, бірақ енді тас жолда көлік қағып кетпесе. Е. Енді рас қой, ата. Расы рас қой енді. Бірақ ана жандастың көзінше оны айтпауын керек еді. Иә. Кісінің көңіліне қарап сөйлеу деген үлкен өнер балам. Ал сен ойланбастан сөйлеп, ана досыңның жүрегін ауырттың. Амин, қой. Енді не істейін, әже? Енді қолыңмен істегенде? Мойныңмен көтер. Рахмет, әже. Онда мен қазір барып, жандастан кешірім сұрайым. Ей, шайың түсіпсе, шәуелі. Тоқта. Үлкен кешірі саласың. Иә, оның жаман ойымен айтпағанына сенімдімін. Қаланың адамдарын білмей үшін бедің? Білмейді кем? Қандай олар? Олар, мен де білмеймін. Бірақ ер асылды білемін. Ол жаман ойымен айтпағанына сенімдімін. Солай өлесіңдер ма? Кешіре салайын ба? Иә. Жандос, досым кешірші. Мен әдейі айтқан жоқпын. Айтты қой саған. Жандос, досым ау, кешірші ақымақ ерасылды. Итің қайтып келгенде әлі ақталай ойнаймыз. Қаласаң, итіңді менің сан етінен тістетсең болады. Бірақ жай ғана яма. Ай, аңқылдақ досым ау, сен де қатырасың. Кешірген болсаң, әжемнің мына кәмпиттерінен ауыз тиіндер. Жарайды, жүріңдер.